келеді. Ал өзің мысалы өмірде Назерке сондай жағдай болса не істер едің? Қалай болады еді? Енді өзің кинода ойнап көрдің ғой. Күйеу баламен өзіңнің ата-анаңмен бірге тұрған. Жоқ, мен әрине оны құптамаймын. Кешірім сұраймын. Қыз деген ол жат жұрттық дейді ғой. Қыз кетті ма, менің ойымша ол отымен де кіріп, күлімен шығып, сол үйдің жаңағы барған жерінде қалу керек. Барлық ауыртпашылығына шыдап, сол үйде қалу керек. Қандай жағдай болмасын. Ол өмірде түрлі жағдайлар болады ғой. Бірде жол ашылады, бірде жол жабық болып қалады. Енді менің ойымша барынша қыз бала шыдау керек деп ойлаймын. Ал күйеу бала үшін қиын бекен фильм барысында. Күйеу бала қиналды ғой. Әрине, ол өте қиын болды. Менің ойымша кез келген ер азаматқа төркінде тұру деген ол намысына тиетін сияқты енді. Қай жұртында, иә? Жалпы осы телехикаяда сіз Дариға Бадықовамен бірге жұмыс істедіңіз. Бұл біз үшін үлкен тәжірибе болды деп жаңа ғана өзіңіз айтып өттіңіз ғой. Сіз осы рөлге қалай бекітілдіңіз? Қандай сындардан өттіңіз? Алғашында маған жаңағы кастинг жөнінде директорлар хабарласып, осындай жоба болайын деп жатыр, басталайын деп жатыр, сізді шақырсақ деп едік деп хабарласты. Аяқ асты. Мен үшін күтпеген жағдай болды. Сөйтіп, мен бір демалыс күндерінің бірінде барып, кастингке жаңа видеопроба бізде болады. Содан енді өтіп көрдім. Ол кезде сценарий толық дайын болмаған болатын. Ол жерде жаңағы импровизация дейміз ғой. Импровизациямен сол жерде барынша өзімді көрсетуге тырыстым. Енді бұл жобаның продюсері Толқын ханымға ерекше осы жерде үлкен рахметімді айтқым келеді. Мені барынша көріп, ар жағынан да көр, бер жағынан да көріп, енді ар лақтырып, бер лақтырып, жан жақты қырларымды көрсетуге тырысты енді жаңағы осы арнаға. Сөйтіп бекітілген болатын. Әрине, бір ғана проба болған жоқ, бірнеше проба болды. Мені бекітті дегеннен кейін біз күйеу баланы өте ұзақ іздедік. Қазіргі таңда сол театрдамыз. Оның үстіне мен қазір екінші жоғарғы білім алу үстіндемін. Түркия елінде, Түркия елінде және де осында Қазақстанда бізде университеттердің бірінде екінші жоғарғы білімімді алып жатырмын. Енді білуімше негізі бар ғой, Назерке. Неге бір жағымсыз кейіпкерлерді көп сомдайсыз? Түріңізге қарасам, қыпшабелі қиылған, сұлулығы жиылған, кәдімгідей бір сымбатсыз, бір сізге қарап негізі бар ғой, жағымсыз рөлдерді қимаймын. Әлде режиссердің талабы сондай ма? Рахмет, Шерхан. Енді білмеймін, мен үшін де бұл үлкен сұрақ. Әрине, кез келген актер, актрисалар сияқты мен де жағымды да, жағымсыз да. Мен сізге қарасам бар ғой, Джульеттаны көрем ше? Қазақтың қара көзін көрем. Енді егер бұйыртып жатса, әрине, мен қарсы болмаймын. Әрине.